Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев бақ өкілдермен кездесіп, сұхбат құру барысында ел экономикасы мен әлемдік дағдарыс жайын сөз етті. Мұнай бағасының арзандауы мен валюта бағамдарының тербелуін өткінші құбылысқа болып, елді сабырға шақыру керектігін жеткізді. Ал халықты дүрліктіріп, қолдан қорқыныш жасаушыларды жазалау керек деді ел президенті. Пусть население Казахстана не волнуется. Қазақстан халқының алаңдауына еш негіз жоқ. Бізде мұнай бағасы 70 доллар, 60 доллар, 50 доллар, 40 доллар болатын жағдайларға алдын ала дайындалған жоспарлар бар. Бұл жоспарлар менің қолымда. Менің бұлай сенімді түрде айтуымның себебі, ондай қиын қыстау күнде жұмсайтын қорымыз бар. Барлығын бақылауда ұстап отырмыз.